Assalamu alaikum, kadirmendi ağayın tuskandar, bağırlar, ene karındaslar. Bizdin keşke əngimemizge hoş geldinizdir. Bugün biz jalpı kız mertebesine baylanıstı, kız kadirine baylanıstı, kız tərbiyesine oray əngimemizde örbütbekşimiz. Al endi bugün kız meselesine baylanıstı, kız arasında men özüm 4 kız tərbiyeleb oturmun. Kız oğay emes, kızdın jawapkerşiligi ağır. Sonundan 4 kızdı bağıp qağıp, solardın qasqabağına qarap oturgan äke retinde sizlerge de sol 4 kızım jayında ne oylasam, 4 kızım jayında qanday jawapkerşilik sezingen bolsam, sizlerge odan artık alıp qosarım jok sol kızdarıma kızdarım jayında oyumda, kızdarıma görsetir dünyemdi sizlerge de bölüşsem deymin. Енді бірінші кезекте Алла Тағала өзі қалаған құлына ұл береді, қалаған құлына қыз береді, қалаған құлына егізден береді. Қыз деген Алла Тағаланың адамға берген ең үлкен нығметтерінің бірі бұл қыз. Себебі қызбенен халық өсіп өнеді, қызбенен жегжат жұрат, құдалық қарым-қатынастар орнайды, даудың түбін шым бекітеді, ел мен елді қыз бекітеді деп қазақ бекер айтпаған ғой. Сондықтан қыз тағдырына қай уақыттан қатты көңіл бөлгендіктен де әлгі ауру бастан, дау қарындастан деп қыздың намысы, ердің намысы, қыздың ары, ердің абыройы деген секілді қанатты сөздер халық арасында тарап тұр. Әйел адамдар туралы неге біз бағдарламаларымызда көбірек айтамыз? Себебі бір әйел адам егер бақытты болып жүрсе, оның төңірегінде мықты еркектің бар екендігінің көрінісі. Ал енді бір әйел алаңда шырылдап жүрсе, немесе Нұр Отанның алдында тұрса, немесе площадьқа барып жағдайын айтып жатса, ол бірінші кезекте оның төңірегінде оған арқа сүйеу болатын, көңілінің көзінің жасын сүртіп, көңілінің шерін кетіретін ер азаматтың жоқтығы. Мәселесін шешетін әкесінің содан бұрын алдын ашып, сол әйелді қаңғыртпай, мәселесінің бәрін алдын ашып жүгіріп отыратын күйеуінің, бауырының, баласының жоқтығының көрінісі. Сол себептен ер азаматтар әлсіресе бақытсыз әйел көбейеді. Қыз қадірленсе, қадірлі қыз ғана намысты жігітті тәрбиелеп өсіреді ертең. Бақытты әйел ғана толымды ер азаматты тұлға ғып шығарады. Өйткені қарап отырсаңыз, қаншама батыр жігіттер бар. Солардың батырлығының бастауы анасының сүтінде, сол анасының мейірімінде жатқанын көреміз. Мысалға, жақында Жақсылық Үшкемпіров жайында деректі фильм көріп отырмын. Ол кісімен бір ауылда туып өскенбіз, біздің әкеміздің құрдасы. Сол Жақсылық ағамыз айтады: "Әкем өмірден ерте өтіп кетті" дейді. "Бірақ анама жақын болдым. Анам маған батырлықты да, намысты да қайрап, жігерімді қайрап, намысымды қайрап тәрбиеледі. Соның арқасында спортқа бардым. Соның себебімен мен олимпиада чемпионы болып, қазақтың атын әлемге мәшһүр еттім" дейді. Қарасаң, сол Жақсылық Үшкемпіровтің де батырлығының бастауында бақытты әйелдің баласына деген махаббаты мен мейірімі жатқанын көріп отырмыз. Мысалға, Дәулет Тұрлыханов қазақтың қаһарман ұлы, құрметті ағамыз, сол Дәулет ағамыздың да Мәрзия апамызбен көп дастархандас болдық. Құрметті қажы, педагог, кәдімгі ұрпақ тәрбиелеген адам еді. Сол Мәрзия апамызбен дастархандас болғанда көп сұрақ қоятынбыз. Сонда Дәулет ағамыз жайында сұраймыз. Сонда айтады: "Басқа балалар да жақсы болды" дейді. "Бірақ басқа балалардан гөрі Дәулет маған жақын болды" дейді. "Дәулетім қай кезде де менің қабағыма қарап тұратын. Елеңдеп, анам мені жұмсай ма, бір қажеттіңізге жарап қалам ба" деп Дәулет қасымнан шықпайтын дейді. Күнделікті Дәулет маған таңертең тұрғанда бүкіл жұмысын, бүкіл тірлігін маған телефон шалудан бастайтын дейді. "Анашым, қалыңыз қалай? Жақсы ұйықтадыңыз ба? Денсаулығыңыз жақсы ма? Көңіл күйіңіз орнында ма?" деп анасына жақын болған. Яғни анасы бақытты өмір сүріп, мықты еркекке сүйеніп, бақытты өмір сүрген, көңілі тыныш болған әйел ғана мысалы ер азаматты жақсы тәрбиелейді. Ал өзі жылап жүрген, көңілі шерге толып жүрген әйел адам ол баланың қоғамдағы орны, оның жігіт болуы, оның намысты болуына көңіл бөле ала ма? Әлбетте көңіл бөле алмайды. Сондықтан жалпы әйел адамның бақытты болуы көп мәселені шешеді. Әйел бақытты болса, бақытты ұрпақ тәрбиелей алады. Ал енді өзі бақытқа жармай жүрген, жүйкесі тозған, бақырып сөйлейтін, шаршаған,
Не істеп, не қойғанын білмей, бір сөзді оң қайталап қиналып отырған ана ол балаларының ішкі дүниесіне дөңіле алмайды. Сыртқы дүниесінде сырттай қадағалап қарағанменен толық жағдайын, мәселесін қадағалап отыра алмайды. Сондықтан сөзіміздің басында айтарымыз, дүниеге қыз баланың келгені біріншіден үлкен нығмет. Өкінішке орай кейбір бауырларымыз білместікпенен бірнеше қыз қатар кеп қалса, жұбайына ренжіп жатады. Ойбай, сен ақ осы қыз туа бердің деген дейді. Ал қазіргі ғылымның өзі дәлелдеп отыр. Енді XY хромосома деген дүниенің бар екенін қазір көз ашық адамның бәрі біледі ғой. Сонда дүниеге келетін перзенттің жынысы қыз болуы, ұл болуы әйелге емес, еркектің хромосомасына байланысты екенін қазір медицина ғылымы ашып қойды. Яғни, әйелімізді қыз тудың немесе ұл тумадың деп кінәлауға болмайды екен. Ол еркектің хромосомасына тікелей байланысты дүние екен. Мінекей Алла Тағала о бастан дүниеге келетін перзенттің жынысының жауапкершілігін әйелге емес, Алла Тағала еркектің мойнына жүктеп қойған екен. Сондықтан біріншіден біз әйелдерімізді физикалық тұрғыдан кінәлай алмайды екенбіз, себебі ұл болуы, қыз болуы, жыныстық ерекшелік ол еркектің хромосомасына тікелей байланысты екен. Бұл бірінші. Ал екінші дүние. Бақытты қыздан көресің ба, ұлдан көресің ба, оны бір Алла біледі. Қыздың өзі түгілі, қыздан туған баланың өзіне қазақ өте үлкен құрмет көрсеткен. Мәселен, менің өзім, анамның туысқандары, яғни менің нағашыларымнан мен нағашылық қақыны толық алдым. Бала кезімде нағашыларға анамыз көп алып баратын, біз құрметті де көрдік, төрінде де шалқайып жаттық, тайды да міндік, кейін есейгенде атты да міндік, атанды да жетектедік. Марат деген нағашым Шуда тұратын, анамның туған бауыры. Мен қанша қонақпен барсам да, күнде барам, түндіз барам, қойын сойып тастап, жиен келді деп, көрші қолаң, туыс туғандарын шақырып, қыздан туған жиен келді деп, менің бөлелерім, оның ағалары, бауырлары, менің Төлентай деген ағамыз, жаңағы Құдайберген деген ағамыз, Гүлжахан деген мамамның бауырлары, Гүлбаршын деген мамамның бауырлары құрметтеп, мені керемет нағашының толық витаминін алып өскен баламын. Ол да сенің тұлға боп қалыптасуыңа, елдің алдына шыққанда еңсеңнің биік болуына үлкен бір себеп болатын нәрсе. Сондықтан жалпы жиенді кейде айтады ғой, жиен ел болмайды, желке ас болмайды дейді. Бірақ оның артында жиен неге ел болмасын, малы болса, желке неге ас болмасын, майы болса. Бұл жерде қарасаң, жиенді шеттету мағынасында емес, керісінше ол сенімен сыйласса, сырласса, өзі келіп кетіп тұрса, малы болса деген ол мал қарым-қатынастың бір абыройдың ортадағы бір байланыстың құралы ғой. Мал деген адам бір-біріне жаңағы бай болғандығы үшін араласатын бір бедел емес. Мал деген ол қарым-қатынастың құралы. Яғни жиенің қарым-қатынасы тұрса, сені іздеп кеп нағашысына сәлем беріп тұрса, ол неге құрметті болмасын деген бұл жерден үлкен мағына шығады. Сондықтан қазақтың қай дәстүрін, қай шежіре қастерлі қағидаларын, қарым-қатынасының түрлерін алсаң да, оның түбін қарасаң, бір қызға деген құрмет тауып боласың. Қызға деген. Сондықтан қазақ айтады, баламның тәрбиесін қашан бастаймын деген сұрақ қояды екен ғұламаларға ертедегілер. Сонда баламның тәрбиесін қашан бастаймын дегенде, балаңның тәрбиесін оның шешесін іздеген күннен басталады деген екен. Балаңның тәрбиесі оның шешесін іздеген күннен басталады. Бұл не сонда десең, сенің балаңның текті болуы, балаңның тұғырлы болуы, тәрбиелі болуы, сен сүйген қызыңменен қалай таныстың, қай жерде таныстың? Берекелі жерде таныстың ба? Үлкендердің батасымен таныстың ба? Жоқ әлде нашиной клубта кальян шегіп отырып таныстың ба? Жоқ әлде интернетте прикол тастап отырып таныстың ба? Одан кейін қайда кездестің? Орталарыңдағы қарым-қатынас, аманатшылдық, бір-біріңе сөз салу, жауап алу қай кездерде болды? Бәрін бүлдіріп қойғаннан кейін барып, үйленбеске болмай қалды ма? Жоқ әлде бір-біріңе қадырыңды, адалдығыңды, тегіңді танып барып қосылдың ба? Міне осы болашақта өмірге келетін баланың тұғыры екен. Жас қызбенен, бойжеткен қызбенен, ержеткен ұлдың бір-бірін табуы болашақтағы өмірге келетін баланың тағдырына бастау болады екен, тұғыр болады екен. Сөйтіп, мен баламның тәрбиесін қалай қашан бастайын дегенде, баламның тәрбиесі оның шешесіңіз деген күннен басталып кетті ғой дейді. Сонда қазақтың қарап отырсаңыз, текті бала, текті қыз,
Kızım meni tıңдамайды, немесе kızım жақсы болып шықты, ұлым мені тыңдамайды, немесе ұлым Құдайға шүкір жақсы деген қуаныштың немесе қайғының бастауы сенің өзіңде жатыр екен. Сен сол қызды қалай алдың, сол ұлменен қайда таныстың, қалай кездестіңдер, екеуіңнің орталарыңдағы нәзік ерлі зайыптылық байланыс адалдықтың үстінде, ағын екенің үстінде басталды ма? Жоқ, басқа бір елге айғайлап айта алмайтын оқиғалардың үстінде орын алып кетті ма? Міне осыған көп дүние, көп дүние байланысты екен. Сол себептен кейде айтамыз ғой, апырай осы қызымның бойынан осы мінез қайдан пайда болды? Немесе ұлымның бойында осы нәрсе қайдан болды десе, бірінші кезекте осыған адал көңіл, ағын еке деген үлкен мәселе шешеді. Екінші нәрсе не? Екінші дүние ол дүниеге келген перзенттің ішіп жегені. Қандай тамақпен, адал аспен асырап жатсың ба? Адал ас деген көп мәселені шешеді. Пайғамбар алейхиссалам айтады, мына үстеріңдегі киім дейді, мына тамақтарыңнан өткен дүние екеуі адал болмай, тілектерің, дұғаларың қабыл болмайды дейді Құдайдың алдында. Біз кейде айтамыз, осы балама қанша тілек тіледім, балама қанша дұға қылдым, осы бір дұғам қабыл болмай жатқан сияқты деп айтамыз. Шынтуа айтына келгенде, сол баламызға, перзентімізге деген дұғаның қабыл болуының ең үлкен шарты, біз не ішіп жеп жүрміз? Адалдан балашағамызды өсіріп, адал сүт емізіп, тамағымыздан адал өтіп, мына киімімізді адал тауып жүрген пендеміз бе? Егер біз адалдан асыраған болсақ, сөзсіз ол баланың бүкіл клеткасын, миын, ой өрісін, жүйесін, санасын барлығын нұрландырып тұрады екен адалас деген нәрсенің өзі. Ал харамас деген не? Харамаста біреудің ақысы бар деген сөз. Сен харамнан дүние тапсаң, біреуді алдасаң, Құдай харам еткен нәрсені тапсаң, ол харамның ар жағында біреудің ақысы бар, біреудің көз жасы бар, біреудің реніші бар, біреудің саған деген өкпесі бар деген сөз. Яғни сен біреудің қақсын, ақсын, оның ризашылығынсыз алып кеттің деген сөз. Мінекі ұрлап, жырлап, алдап, сулап, біреуден қарыз алып қайтармай, немесе қандай да бір харамнан астауып, сонымен балашағаңды асырасаң, жаман қыз болудың, жаман ұл тәрбиелеудің бастауында сол ішкен жеген тамақ жатады екен. Одан кейін үшінші үлкен дүние бар. Дүниеге қыз келгеннен кейін қыз әкесімен бірге өмір сүрсе, анасымен бірге өмір сүріп, жетімдік көрмесе, міне үлкен оның бір жүрегінде махаббат пен мейірім тамшылап тұрады. Біз көбінде өкінішке орай әкесіз тәрбиелеуге мәжбүр болып қалып жатамыз. Немесе шешесіз тәрбиелеуге мәжбүр болып қаламыз. Бір қайтыс болып кеткендіктен емес, бір-бірімізбен жараспай, дәм тұзымыз жараспағандықтан біздің ұл қызымыз кейде қандай жағдайға душар болады? Әкесіз өсуге немесе шешесіз өсуге мәжбүр болады. Ал әкесіз шешесіз өскен жағдайда ол да бір теплицада өскен көгөніс сияқты болып қалады баланың өзі. Неге? Себебі бәрібір әке жаман болса да соның көлеңкесін көріп өскен балаға басқаша әсер етеді. Әке бір нәрсе бүлдіріп жүрсе де оның көлеңкесін көріп айбынын сезініп өскен басқаша болады. Бірақ ол менің айтып отырғаным зұлым әкелер жайында емес. Ана әйелді ұрып соғып, тұрмыстық зорлық зомбылық көрсетіп, оны боқтап, күндіз-түні зәбірлеп, мына өзі бір қысқа ғұмырын қыршыннан қиятын еркектер туралы айтып отырған жоқпын. Кейде болады еркектердің бір мінезі болып қалады, бірдеңе бүлдіріп қояды. Болады ғой, кейде шіркін-ай анда-санда ішіп қоятыны бар, әйтпесе жақсы жігіт қой деп айтамыз. Анда-санда бір қарт ойнап кететіні бар, әйтпесе жақсы жігіт қой деп айтамыз. Міне мен сол адамдар туралы айтып отырмын. Сондай бір анда-санда бір нәрсе бүлдіріп, бірақ қағып сілкіп, әйтеуір бетін бері қарай бұрсаң, жақсы адам болып кететін жігіттер бар. Міне осындай әкені сақтауға тырысу керек екен. Себебі сондай әкенің көлеңкесінің өзі үйдің ішінде көрініп, әй, әкең ұйықтап жатыр, немесе әкең келе жатыр еді, қызым бірге тамақ дайындайық дегеннің өзі қыз балаға басқаша бір сезім, басқаша бір бойына көзқарастарды қалыптастырып, бір сенімділік ұялатады екен. Анасынан махаббат, мейірім алады қыз, бірақ өмірге деген сенімділікті әкеден алады екен көбінде қыз бала. Сондықтан бұл ұлдың да қыздың да шіркін мүмкіндік болса, Алла абырой берсе, әке мен шешенің бірге иық тіресіп жүріп тәрбиелегендей болмайды екен. Одан кейінгі төртінші нәрсе, қыз баланың бақытты болуы үшін, болашақта тұғырлы болуы үшін ең керекті нәрсе оның көретін тәрбиесі. Енді тәрбие неден басталады? Ол айтуға оңай.
Hazırgı vaqtta kızım üyde kılığı internette degen zaman boldu. Kızım üyde bükül sırın padruşkası bilet degen jağday kezdesip atır. Kızım ana padrasковый жаңа өтпелі кезең деп енді айтамыз ғой. Негізі оны мұсылманшылықта адамның балиғатқа жетіп, оның иманына шайтан араласатын уақыт деген сөз. Қазақтың тәрбиесінде де бір қыздың бой жетіп толысқан кезінде оның енді медицина тілінде оның гормондары өзгеріп, оның бойындағы сезім талшықтары басқаша күйге түсіп жататын болса, ал енді қазақта оны бой жетіп бұлаңдаған қыз дейді. Міне осы бой жеткенге дейін бойжеткенге дейін қыз ең үлкен тәрбиені көзбен алады екен. Қыз көргенін істейді. Қазақ не дейді? Ана көрген тон пішер дейді. Анасының айтқанын естіген қыз тон пішет деп жатқан жоқ көбінде. Ана көрген тон пішет. Анасының қасында жүріп, төсегін жинасып, үйін тазаласып, бірге қамырын жайысып, шайын жасасып, кішкентай бір 5 жас қыз, 5 жасар қыз болса да, сол қолына кішкентай қамыр алып, соны жұлмалап, ана жерде кішкентай бір сыпырғыштың шетін көтеріп, немесе шаңсорғыштың әлгі шлангысын тасып жүрсе, сол қыздың тәрбиесі болып есептелінеді. Ол бекерге жүрген жоқ. Мен осы үйдің ішіндегі осы тұрмысқа, осы тіршілікке жауапты бір кішкентай болт секілді, кішкентай бір шеге секілді. Осы бір мына ағашқа қағылған кішкентай шегенің қызметі қандай болса, қыз баланың да үйде шешесінің етегіне сүрініп бірге жүргені оның сол үйдің ішіндегі тұрмыстың тіршілігіне қағылған бір шеге екендігінің көрінісі. Ал енді қыз балаға үйдің ішінде қазақтың ұлы тәрбиесінде не дейді? Оң жақта отырады дейді. Әжесі отырса, әжесінің оң тізесінде отырады. Үйдің ішінде ғана бір құрметті орын болған, бұрын мысалға айтайық, қазақ үй болса, домалақ қазақ үй болатын болса, сол қазақ үйдің оң жағында пердесі бар, ішінде шілтірі бар бір орын болған. Ол қыз шашын тарап, киімін ауыстырып, өзімен өзі бір оңаша қала алатын қыздың орны болған. Мысалға ұлдың орны болмауы мүмкін. Ол бір домалаған жерінде ұйықтап жатуы мүмкін. Бірақ қыздың үсті ашылып қалмас үшін, қыздың шашы жалбырап көрініп қалмас үшін өзінің бір қазақ үйдің ішінің өзінде де бөлмесі болған. Қыздың оң жақтағы орнын беретін болған. Әженің тізесінен орын қыз, қызды махаббат пен мейірімге бөлеген. Ал енді әке сырттан қызметтен келсе де, әке сырттан жұмыстан келсе де, бірінші кезекте 10 баласы болып жалғыз қызы болса да қызының бетінен сүйу керек. Қызына махаббатын көрсету керек. Бірінші сырттан сыйлық алып келсе, базардан кішкентай бір сағыз алып келсе де ұлдарына сен қоя тұр деп арғы бөлмеде жүрген қызын шақырып алу керек. Қызым қайда? Қызым келе ғой деп сыйлықты бірінші қызына беріп, маңдайынан сүйіп, шашынан иіскеп, одан кейін барып ана күтіп тұрған ұлдарына беру керек. Сонда ұл да біледі, қызды сыйлау керек екен. Ұл да біледі, ол қыз ғой, қызды құрметтейік, қыздың алдында боқтаспайық, қыздың алдында жаман сөз айтпайық, қыздың алдында төбелеспейік, қыздың алдында бір қылығымыз шығып қалмасын деп, сол үйде әкенің қызды құрметтеп, қызды алдыға шығарғанын көрген бала да ертең біреудің қызын аманаттап алған кезде оған қиянат жасамайды. Неге? Ол кішкентай кезден әкесінің қыз құрметтегенін көріп өскен ұл болатын. Сондықтан біз бір оқпен бірнеше қояндатамыз. Қызымызды құрметтеу арқылы болашақта ұлымызға біреудің қызын құрметтеуді үйретеміз. Немесе қоғамда қыз балаға салмақ салмай, қыз баланың алдында грубус көрсетпей, қыз балаға қиянат жасамай, қыз балаға қоғамда бір жеңілдік жасап отырудың жолын үйретеді екенбіз. Одан кейін ұлдарымызға енді әкенің қарым-қатынасы белгілі. Әке міндетті түрде күніне кемінде бір мәрте үйге келгенде немесе үйден шығарда қызын еркелетіп, қызын жақсы көретінін сезіндіріп, қызын бауырына басу керек. Себебі бұда үлкен бір философия бар. Ол не нәрсе? Қыз бала еркекке деген өзінің мауқын әкесіне қарап басу керек. Ол бөтен бір жылтыңдаған жігіттің сөзіне түсіп қалмас үшін, немесе кез келген бір елпеңдеп бұған назар аударып ысқырған жігіттің ысылдаған құшағына кіріп кетпес үшін ол өзінің еркелігін де, ішкі қыз ретіндегі нәзіктігін де, ер азамат ретінде әкесіне шығара алу керек негізі. Әкесіне өзінің еркелігін шығарып, әкесіне еркелеп, әкесіне мүмкіндік болса сыры мен мұңын айтып өсе алса ол қыз, ертең ол күйеуге шыққанда да күйеуін баурап алатын, күйеуіне сырын айта алатын, күйеуіне қылық көрсете алатын келіншекке тезірек айналып кете алады. Күйеуімен тезірек тіл табысып кетуіне әкесімен тіл табысып жүрген қыздың мүмкіншілігі көбірек.
Сол себептен әкелер қыздың өзіне ақылды айтқан кезде көбінде шешесі арқылы айтып, немесе бір ұлға айтқан боп отырып айтып, қыздың тікелей жүрегіне салмақсамай мүмкіндік болса барынша қыз баланы еркелетіп және алақанға салып, мәпелеп, аялап өсіру керек. Ал енді екінші нәрсе, оның ағасы мен бауыры болса, әке міндеттеу керек. Мынау сенің қарындасың, немесе әпкең. Нәби деген ағамыз өзінің қыздары үлкен болса да, мектепте, жоғарғы сыныптарда оқыса да, ана бірінші, екінші класс оқитын Нұрдәулет деген інілерінен рұқсат алмай үйден шықпаңдар деп кететін. Өзі сапарға шығып бара жатса, егер сыртқа шығатын болсаң, қалаға баратын болсаң, мына інілеріңнен рұқсат сұраңдар дейтін. Сонда әпкелері күлетін, ой ол кішкентай бала ғой деп. Ол кішкентай бала емес, осы үйдің қожайыны деп. Жаңағы Нәби ағам дәстүр көрген, тәрбие көрген үлкен ақсақал баланың жауапкершілігін сезіндіретін. Мәселе қызды кішірейтіп, ұлды үлкейту емес ол жерде. Мәселе ұлдың жауапкершілігін күшейтіп, қыз баланы санасып өмір сүруге, яғни өзінің тізгінін біреуге беріп, ер азаматтың көңіліне қарап өмір сүруге бейімдеу етін. Бір оқпен екі қоянды ататын. Ұлды жауапкершілікке тәрбиелейді, сол арқылы әпкелері одан рұқсат сұрап жүрсе, қарындасы одан рұқсат сұрап жүрсе, ол бір қызық боп, көрініс боп көрінуі мүмкін, бірақ ол тәрбиенің өзегі. Ал қыз бала ер азаматтан рұқсат сұрау, соның көңіліне қарау, бетіне келмеу, жалпы ер азаматқа әкесінің үйінде жүріп, бағынуды үйрену. Кейін ол күйеуіне барған кезде, қойшы сені тыңдай берем ба деп бағынбайтын әйел қайдан шығады? Ол өзінің үйінде ердің сыйлағанын, ер сыйланғанды, ол сыйланғанды көрмеген қыз бала барған жерінде ер азаматты сыйлап кете алмайды. Мысалы, қазақтың қыздары мақтаулы болған кезде, әдепті болған кезде бөтен еркектің көзіне туралап қарамайтын. Бөтен еркектің көзіне туралап қарамайтын. Өкінішке орай, міне сол әкенің академиясы жойылғандықтан, шешелердің керемет тәрбие мектептері жойылғандықтан, қазір қыз балалар, құдай сақтасын, бөтен еркектің көзі түгілі қаласа, қалаған жеріне қарай алатын жағдайға жетті. YouTube арқылы, Instagram арқылы, ойбай жаңағы бәленше актер бүгін беліне дейін шешініп суретке түсіпті, ана жігіттің фигурасы күшті екен, мына актердің бірдеңкесі күшті екен деп, соның жалаңаш денесіне жанарын алмай қарап отыратын қыздардың пайда болуы, ол отбасындағы тәрбиеден пайда болып отыр. Сол себептен тағы бір үлкен дүние енді, ол қыздар ұлға алаңдап, сол мынау ер азамат қой, ұл бала қой, дастарханда ауыз ашатын кезде батаны сол ұл бала берсін, әкеміз болмаса да сол ұл бала келіп ауыз тисін деп қыз балалар сол әдепті отбасынан үйренетін болса, ал ұл бала не істеу керек? Ұл бала оттың басында жүргенде әке мен шеше ұл балаға айту керек: ана қарындасыңа қара, ана қарындасыңа жәрдемдес, ана түнде қарындасыңа мусорды шығартпа, ана қарындасың терезесін ашып жабамай атыр, соған жәрдемдес, ана әпкеңнің ана биікке пальтоны іле алмай атыр, соны көмектес деп, әрдайым бір физикалық салмақ түсіретін нәрсені қыздардың қолынан алып, соларға жанашыр боп, елпілдеп жүгіріп, жаңағы қыз балаға қамқор болуды, қыз баласы кішкентай болса соның белін көтеріп, соның аяқ киімінің бауын байлап беріп, кішкентай қарындасының мұрынын ағытпаса соны сүртіп, шаш таралмаса соның шашын тарап бере салғаннан ер азаматтың қолы сынып қалмайды ұл баланың. Міне, оттың басында қарындасына қамқор, әпкесіне жанашыр боп өскен бала ертең біреудің қызын аманат қып алған кезде де оған қиянат жасамайды. Ол үйткені үйінде әпкесін құрметтеп, қарындасына қамқор боп үйреніп қалған. Ол да ертең әйеліне қамқор боп, соны асырасам екен, сол әдемі құлпырып тұрған қызды алдым, сол әдемі келіншек болса екен, келісті бәйбіше болса екен деп, соның жаны аяулы, жанындағы серігінің де мөлдіреп тұрғанына өзі талапкер болады. Мінекей, оттың басында біз элементарный нәрсе көреміз, бірақ осы дүниелер болашақта көп бақытсыздықтың алдын алады, бауырлар. Одан кейін енді жақсы, қыз балаға қарындас қандай қамқор болу керек екенін, қыз баланың орнын, үйдің ішіндегі құрметі жайында білдік. Ал енді қыз баланы сыртқы, қазір жаулаушы пиғылдағы идеологиялардан, әртүрлі басқыншы мәдениеттерден, әлеуметтік желі, Инстаграмдағы өзінің үлгісін шашып отырған өнегесіз, қасиетсіз дүниелерден қалай сақтаймыз?
Мисалга мен якта калаулым деген багдарламада бет жыртысып бир-бир менен карлас, кырылысып аткан улгуздарды көрөт. Instagram'ga кирсе неше түрлү әлемдик, ресейлик, батыстык жылдыздардын шешинип тастап, не бир дүйнөлөрдү жасап жатканын көрөт. Сонда биз әлемнен кургаламыз ба? Әлемнин бәрі булай кетип баракканда мен булай кетем ба? Кара карганын ичинде ак карга болуп калам ба деген кыз балада бир комплексти дүйнө болуп калмаш үчүн биз өтө kız balamızdın jan dünyasına öngülüp içki sırrın bizge aytalatınday senimdi äke şeşege aynaluumuz kerek. Mısalga kid oylaymız kızımızga endi kaymıktırgan jaqsı, äkenin aybını bolgan jaqsı, şeşenin qabağının kız balaga körüngen jaqsı ötkeni bäri bir aqılı tolık kirmegen kız bala ol jañağı seltengdep ketpes üçin kibir tirlikten bas burup ketpes üçin Әкеңе айтам, әкең ессе не болады, сен әкеңді ұялтасың ғой, әй, әкең біліп қоймас, мынау масқара нәрсе ғой деп, әкесімен қорқытып, әкесінің айбынын сезіндірген жақсы, бірақ ол әкесін жек көріп кететіндей дәрежеде болмау керек. Ой, осы менің әкем ақ ұжыс, әйтеуір әкем менің бұжақай, әкем менің қорқынышты адам, әкем менің монстр деп, әкесінен қорықпау керек. Әкесін сыйлай алатын дәрежеде айбындырып айтуымыз керек. Әкең деген қандай жігіт сен көрдің ба? Әкең табанынан таусылып сені қалай асырап отыр. Әкең сені қандай жақсы көреді. Қызым деп осы сенің асысың өтеді. Бірақ енді сол әкең естіп қойса не болады дегендей, әкені бір қорқынышты адамға айландырып емес. Одан ұялуға тиісті тұлға ретінде таныстырып отыруымыз керек. Көбінде әкеге байланысты. Сонда әкең білсе не болады десе, қыз баланың ішкі дүниесіндегі жауапкершілік сол нәрсеге алып келеді. Енді қыз бала нин қыз балаға кейде шешесі қатты айғалауы мүмкін. А деп немесе ай деп айғалауы мүмкін. Біз сабыр қылуымыз керек аналар. Себебі кейде біздің бір ғана айғайымыз менен қызыңыз бен ортаңыздағы бір ай қарым-қатынас үзіліп қалуы мүмкін. Сіздің бір баж етіп айғайлаған айғайыңыздан қыз жабылып қалуы мүмкін. Сөйтіп сол бір айдың ішіндегі қалыптасқан ойлар, әр жақтан келген көзқарастарды ол анасымен емес, жеңгесімен, әпкесімен емес сырттағы бір өзі сияқты ақылы толмаған тәжірибесі жоқ подружкасымен қызбен сырласуы мүмкін де. Сондықтан оның подружкасы көшеде қыз жақын боп, ең соңында ол қыз оны қай жігітпен таныстырса, қай ортаға алып кетсе, соған кетіп қалатын тағдырдың егесі болуы мүмкін. Сол себептен біздің бір ғана қаталдығымыз немесе бір ғана қате қарым-қатынасымыздың өзі ол қызбен ортамызды бірнеше айларға алысқа апарып тастауы мүмкін. Сондықтан біз кейде үйіміздің ішінде мысық болса, соның құйрығын басып кетпейік, соның қарны ашып қалмасын, ай мына мысық бекер мияулап атқан жоқ деп, соның көңіліне қараймыз ғой. Ал кейде бір қызымыздың көңіліне мысық құрлым қарамаймыз. Сол мысық мияуласа жүгіріп барамыз, қызымыздың көңілі түссе, соны сұрай қоймаймыз. Мысығымыздың қарны ашса, соны тамақтандырамыз, қызымыз рухани аш бола бастаса, соны рухани тамақтандырмаймыз. Сондықтан қыздан қымбат неміз бар? Өйткені әке шеше үшін ең үлкен абырой ол балаң жақсы деген сөзді. Әке шеше үшін балаң жақсы екен. Әй, қызыңды қандай керемет тәрбиелепсің дегеннен артық абырой жоқ. Сондықтан ата-аналар, әсіресе ата-аналар, біз қыз балаларымыздың жан дүниесіне осы ең қымбат дүниеміз секілді қарауды үйренбей, біздің қасірет қайғыларымыз тарқамайды ағайын туысқандар. Өйткені, қыз бала, ол егер сіздің үйіңізде бір 500 мың теңгелік бриллиантыңыз болса, алтыныңыз болса, сол алтыныңызды мына ас бөлмедегі тамақ ішетін орындықтың үстіне тастап қоймайсыз ғой. Ол мына жерде жатпайды ғой, жаңағы 500 мың теңгелік бриллиантыңыз, миллион теңгелік бір алтыныңыз мына жерде жатпайды. Елдің бәрі қарап ойнап, үйге келген қонақты немесе ана аяқ киім шешетін жерге тастап қоймайсыз ғой. Не істейсіз? Бір 500 мың теңгелік бриллиантыңыз болса, бір миллион теңгелік бір асыл тасыңыз болса, оны коробкаға саласыз. Коробканы сейіпке саласыз, сейіпті түкпір бөлмеге саласыз, немесе подвалға жабасыз, немесе оны апарып банкке сап қоясыз. Жаны жоқ. Сізбен сырласа алмайтын, берекесі жоқ, сізге мұңын айта алмайтын бір бармақтай тастың өзін бағалап, тықпайтын жеріміз, қорғаштамайтын көзіміз жоқ. Ал енді біздің абыройымыз, біздің ұрпағымыз, біздің өміріміздегі ең мағыналы жүрегіміздің дүрсілі бауыр етіміз
kızımızdı sol kide barmaqtay birlant qurulu bağalay qoymaymız. Sonu köşede kay jigit onun belinen ustap jür nemese Instagram'da direktte messenger'de kay jigit onun kulağında otur nemese onun jüreğine kim ne zulüm mädeni dünyasını kuyup jatır biz üçin ol mağız demes sıyaqtı. Ya biz kide aytamız. Hey, osu bizde akeşemiz bizde qadağalamayaq, qır soğumuzga tüspeyaq, osu ösüp öndük qoy. Osu akeşemiz bizde bir jan dünyamızga öngülmeyaq, kündüstün sırlaspayaq, bizde adam bolduk qoy dep aytamız. Joq, bawırlar. Kün sayın teknologiya damıp, aqparat jan jaqtan jawıp turgan kezde, siz 50 jıl burınğı urpaq ben bugünkü urpaqtı salıstırmaңız. Adamdardın sana sezimi menen kundılıklardı bağalau ölçüyümü özgörüp kettik azır. Ya, sol 180 santimetre boyu var jigit, sol 160 santimetre boyu var kızlar, bırak oyu bölük azır adamdardın. Ol tügülü, keşe biz ake şişelerimizdin mahabatının paktigi bizden boyumuzda jok azır. O, ata ajelerimizdin mahabatın aytpayak koyunuz. Bizden ata ajelerimizde kızben jigitpen jürmek tügülü ake şişesi gibi ayta deken. Men mına 7 sayda turatın... 7 sayda turatın bir kürmetti aksakal kökün bar. Sol kısının ängmesi esime tüsed. Sonda jañağı kısı ömür baqı buğaltır boldı, el basqardı. Sol kısı aytadı qoy, men deydi, bir günü yer jettim, äke şeşemge baytı dey. Bir körşi awıldın eki kızı bar eken, sonu barıp körüp qayttık, sonu senimen tanıstıramız dep aytı deydi. Ja, jüreğim dürsüldep quanıp jürmin deydi. Sonmenen men jeñgelerim aparıp, ja, körşi awıldın kızı menen bir kezdestirdi deydi. Tora men urluq jasaganda ay jarıq bolup degendey men qız ben kezdesken günü ay qaranğı bolup deydi. Sonmen jaña qızdı kezdestirdi, ekeuimizdi qol ustastırdı deydi. Sonmen qolun ustadım, qolu jumsaq, bir janım jüreğim direte qaldı, basqa iştenge körsetken joq. Sonmenen özümşi jüreğim tarsıldap üyge kep tañğa deyin uyqtay almadım deydi. Boldı, şeşem aytdı deydi, mağan unadı dep. Sebep ol kezde balasının fukusun, talğamın şeşesi biletin bolganda kızdın türün, dene turkun, şaşın şeşesi körüp kep aytatın bolğan qoy, bala may ana kız jaqsa eken dep. Sonmenen jaña kızdı dürüstap da körgen joqpın deydi. Sonmenen üylenesin dep aytdı deydi. Sonmen alıp keldik kızdı üyge kep betaşarda özümnin kelinçegimdi birinşi ret gördüm. Körsem ay men gündey sulu eken. Sonmenen baktı ömür sürdük, mineki onçaktı bala dünyaya geldi. Men tan kalam koy, aksakal, sonda siz dürüstap körmey, omen jürmey, sırlaspay, suhbattaspay, ano o jardın şetinde akkan suğa ayğa karabı oturup, sırlasıp, əngim aytpay, sonda sizler kol ustasıp jürmey, kalay bok kettir degende, balam, ol kezde eldin bär süytip üylenetin deydi. Ol, osudan endi bir 70 yıl burun okuygan aytıp oturup, 70 yıl burun kızben jigit jürüw degen bolmagan, oğan din de bolmagan. Sonda kızben jürüw degeninin özü mana kengestik kezeñge kelip bizge singen dästürdiñ biri. Mine sol sebepten de jañağı kütpegen abort, jılap kalıp jatkan kız, sözünde tura almay atkan jigit degeninin bugünkü günde köbeyip ketkendigi sol jürüw mädeniyetinin kazakka sırttan tañılgandığından. Ol bizdiñ tabiğî nekelesuwdiñ erli-zayıplardıñ kosuluwdiñ jolu emes eken. Endi kalay deymiz go endi. Sonda kazırgı waqtta Kazırgı vaqtta da sol äke şeşesi tanıstırıp, nemese özünün ağası, jeñgesi, jegjat jurat, kudaları tanıstırıp, bir-birin körüp, birneşe ret körüp, nemese birneşe aylar boru oylanıp barıp, üylenip jatkan adal nekeler bar. Mine bul dästürge de kelet, jäne zamanawi, savremenniy karım-katnasqa da kelet. Üytkeni kazırgı vaqttagı kız ballardıñ köp jılauının en ülken sebebi жауапкершілік қыздың өзіне тасталғанда, қыз сыртта, университетте, мектепте, интернетте сыртта жүр, қыз өзі Instagram арқылы, WhatsApp арқылы жігіттермен танысып жатыр, әлі ақылы піспеген, өмірлік тәжірибесі жоқ, ақ пен қараны толық ажырата алмайтын жағдайда қызды, былайша айтқанда, әлі тоқты болмаған қозыны анау орманға жібересіп, қасқырмен өзің тіл табысып ал деген сияқты жағдайға жіберіп қоямыз. Соменен қыздар жылы сөзді кім айтады, жақсы сенімді сөзді кім айтады, соның жетегінде кетіп жатыр. Өкінішке орай, бақытты болып кетіп жатқандар да бар сол жолменен. Бірақ бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деп, қаншалаған қыздардың айта алмай жүрген сырлары, қаншалаған жігіттердің айта алмай жүрген мұңы, міне менің телефонымда тұр, міне менің
WhatsApp'ıma келіп жатыр. Қаншалаған, жылаған қыздардың хатын оқимыз кейде. Өкінішке орай оқуында келмейді, бірақ аға бір ауыз сөзіңізді айтшы дегеннен кейін сол нәрсені мысалға оқып, таразылап, бір ауыз болса да ағалық ақыл айтуға мәжбүр болып отырмыз. Әйтпесе бүкіл жұрттың проблемасын жүрегімізге кіргізіп ап, түнімен ақылеп ұйқылеп, ұйықтай алмай жатқан бізге де оңай емес, бірақ енді өз төңірегінен аға таппай жатса, өз қасынан сырын айтатын көке таппай жатса, енді ләж жоқ, сол қаймана қазақтың сонау Атыраудан хабарласқан, Өскеменнен, Шымкенттен хабарласқан қыз жігіттерге аға көке болып отыруға біз мәжбүр болып отырмыз, ағайын туысқандар. Енді қыз бала соменен қазіргі уақытта әсіресе қыз балаларға өте көп көзқарастарды мына әлеуметтік желі, интернет, кино индустрия жолын көрсетіп отыр. Бірақ өкінішке орай сол батыста, сол Америкада, сол Европада мына нағыз современный өмірдің ең биік шыңына шыққан қыздардың өзі айналып келгенде түптің түбінде сол қазақтың айтқан ақылынан артық ештеңке айтып жатқан жоқ. Мерлин Монро деген баяғы білесіздер, Голливудтың үлкен актрисасы болды, атақты Мерлин Монроны бәрі біледі. Сол кісінің өмірден өтіп бара жатқан кездегі сол актрисаның жазған сөзі бар. Сол актрисаға бір қыз хат жазады. Құрметті менің сүйікті актрисам, сіз әлемді мойындаттыңыз, бүкіл еркектердің бәрі сізге ғашық болды. Бірақ мен қайтсем сіз сияқты бола алам, қайтсем сіз сияқты биік дәрежені бағындыра алам дегенде соған жазған Жамерли Манроның хаты бар. Айналайын, сен маған ұқсамақ түгілі дейді, менің жүрген ізіммен жүрме дейді. Мен өзіме берілген бүкіл сұлулық пенен бүкіл талантты бір еркектердің қолжаулық қылған құрбандығына айналдым дейді. Міне, әйел адамның бақыты дейді, өзі арқасүйер деп тапқан бір ер азаматтың қасына серігі болып, жұбайы болып, және кішкентай бір баланың анашым деген, яғни мама деген сөзін естуден артық әйел адам үшін бақыт жоқ екен дейді. Былай қарасаң, Голливуд, былай қарасаң, Америка нағыз еркіндіктің, ақша табудың, шалқып өмір сүрудің бүкіл рахатын көрген сол кино звезданың ең соңында айтып кеткені менің ауылымдағы Ахмет атамның айтқан әңгімесінен еш айырмасы жоқ. Айналайын қызым, байға тий, бір жақсы күйеу тапта, бала туып, ана босаш деген менің Ахмет атам қандай сөз айтса, өмірдегі бүкіл рахатты көрген Мерлин Монро да соны айтып отыр. Айналып келгенде сонда енді мен сол Ахмет атамның айтқан сөзінің қадірін білу үшін сонда бүкіл дүние жүзін аралап, бүкіл еркектің қолжаулығы боп, қанша адамның алдағанына жылап, қанша адамның арқа сүйеуінен қалып, соңында кеп осы сөзді айтуым керек па? Міне, қазақтың әрбір мақалы, қазақтың айтып кеткен әрбір даналық қастерлі сөздерінің барлығы бір-бір кітап қой. Бір-бір кітап. Сондықтан қыз бала бұл ең құнды дүние. Қыз балаға біздің қарым-қатынасымыз, біздің ел боламыз ба, ел болмаймыз ба соның көрінісі. Білмеймін, мүмкін ертең мұнай таусылатын шығар, арғы күні алтын таусылатын шығар, арғы күні газ таусылатын шығар, білмейміз. Құдайдың берген материалды игілігі мұнайсыз да, газсыз да өмір сүріп жатқан елдер бар ғой, бірақ бір нәрсе анық. Газды білмеймін, бірақ қызға байланысты қарым-қатынасымыз реттелмесе, біздің ел болу, ел болмауымыз екі талай. Себебі біз шығыс халқымыз, біз мұсылман халқымыз, біз түркі халықтарымыз, біздің дәстүріміз бар, көзқарасымыз бар, өзіміздің тамырымыз, тұғырымыз бар. Біздің бір өмірді, мына құбылыстарды қабылдау таразымыз бар. Біз бәрібір еш уақытта ұқыпты, жаңағы әрбір миллиметрді өлшеп мерседес жасайтын неміс боламауымыз мүмкін. Ана скульптураны дамытып, бүкіл әлемдік брендтердің үлгісін жасап шығарған итальянс бола алмауымыз мүмкін. Бола алмасақ та сол болудың жолында әрине ғылым білімді ізденеміз, бірақ біздің ең ұлы байлығымыз ол қолымызда тұр. Қазір мысалға мен ағылшындармен де, испандармен де, португалдармен де араласып көрдім, Европада болдым, сөйлестім. Сол кездерде ол сол Англияда болған сапарымда әсіресе бір Ахмат деген лордпен сөйлестім. Өзі мұсылман, ағылшынның үлкен парламентінде жоғарғы палатада лорд болып отырған адам. Сол кісіменен әңгімелескен кезімде ол біздің Қазақстан, қазақ дәстүр жайында көп әңгіме болды. Сонда айтты: сендер мүмкін біздің мына 500-600 жылдық парламентіміз бар, заңымыз бар, экономикамыз бар, халқымыздың ғылым білімі алға кетіп қалды. Бірақ
Сендердегі кейбір дүние бізде жоқ. Біз міне соншама әлемдегі дамыған 15 елдің қатарына көтерілгенде біз сендердегі сол нәрсені аңсап отырмыз деді. Ол не нәрсе дегенде, сендерде әлі де отбасы құндылығы, еркектің мәртебесі, әйелдің құрметі деген дүние бар екен деді. Біз қазір ұлымыз 40-қа келеді, 40-қа келгенде ойлансам, үйленсем бе екен, перзентті болсам бе екен деп ойлана бастайды дейді. Қыздарымыз 30-дан асады, 30-дан асқан кезде үйленсем бе екен, бір перзентті болсам ба екен деп ойлана бастайды. Ал сендерде әлі күнге дейін күйеуін ардақтап, әйелін құрметтеп, отбасылық құндылық менің ең үлкен қазынам деп ойлайтын адам көп екен, бұдан жоғалтпаңдар деді. Экономиканы реттерсіңдер, бизнесті жолға қоярсыңдар, ғылым білімдерің дамыр, бірақ соның бәрінің тұғыры, соның бәрі кім үшін керек деді? Адам үшін керек дейді. Ал адамның ең өзін бақытты сезінетін жері қай жері деді? Оның отының басында деді. Бұл Ахмат деген Лондондағы лордтың айтып отырған әңгімесі. Бауырлар, біз егер қыздарымызды қызған алсақ, әйелдерімізді гүл ашқан, ұрпағына жақсы, мейірімді тәрбие көрсет алған, берекелі бәйбішеге айландыр алсақ, онда біз ел боп көтеміз. Бізде мұнай болмаса да, алтын болмаса да ел боп көтеміз. Неге? Мемлекеттің ең ұлы құндылығы ол адам. Ал адамның құндылығы адамгершілік, имандылық, тазалық, әділдік. Бірінші адамның сапасы барлық мәселені шешетін. Біз міне 300 жылдық отарлық санадан кейін, міне 70 жылдық жегенімізді желкемізден шығарған воинственный атеизмнен кейін, қырылған, жойылған Ақтабан шұбырында Алқагөл сұламадан кейін біз бүгін міне мұртымыздан сорғалап ағылғанмай ұртымызды айналып өтіп жатқандығы да, аяғымыздың астындағы дүниені берекемізге пайдаланылмай жатқанымызда, ынтымақ бірлікпен басымыз бірікпей, былай айтқанда бірімізді біріміз талап жеуге дайын отырғанымыз, жүйкеміз жұқарып бір-бірімізге сабыр қыла алмай жатқанымыздың негізгі себебі адам сапасы. Адам сапасы. Адам сапасының жоқтығынан бізде қазір мысалға талантты ұл қыздар бар, бірақ тәрбиесі жоқ. Білімді ұл қыздар бар, бірақ білігі жоқ. Не деген лауазымды ұл мен қыздар бар, бірақ тамыры жоқ. Лауазымда отыр. Мемлекеттік қызметте отыр. Бірақ мемлекетшілдік деген құндылықты әлі түсінбеген. Мемлекеттік сыйлық алған ағаларымыз бен апаларымыз бар. Мына мемлекеттің жолында мен не істеп атырым деген нәрсені ойланбайтын. Сондықтан бұл адам сапасын қалай реттейміз? Осы тексіздік ке орындық талай уақыттар. Ішпегенді, ит ішпегенді іштік, хайван істемегенді істедік. Соның себебінен дәретхананың ішінде қыздарды зорлап жатыр. Педофил деген бәле шықты осы күні. Міне осы дүниелердің бәрінен қалай құтыламыз? Адам сапасын көтергенде. Адам сапасы неден бастап көтеріледі? Қыз мәртебесінен. Қыздың мәртебесі биік болса, онда біз түзелетін ел болатын жаққа қарай шығамыз. Қыз бала қай кезде құрметті болады? Қыз бала ағнекемен қосылған кезде құрметті болады. Қыз балаға ағасы мен әкесі, бауыры мен нағашысы қамқор болған кезде құрметті болады. Біз қыз баланы қысып ұстамауымыз керек, бірақ оған ие болуымыз керек. Қыз баланы қысып, тығырыққа тіреп, ей сен қызсың, сен ұл емессің, мына шаңыраққа еге боп болатын. Қыз орныңды біл, қыз сен бұрышқа тығыл деп қызды жекіп, қысып, ұрсуға ақымыз жоқ. Бірақ қызды бетімен жіберіп, көрінген көлденең көк атты пайдаланып кететін құнсыз дүниеге айландырмауымыз керек. Сондықтан тағы да жауапкершілік кімге кеп түсіп отыр? Осы қоғамда ер азамат деген аттар қалап жүрген намысты қазақтар, намысты жігіттерге кеп тіреліп отыр. Мен, сіз, ол әркім өзінің төңірегіндегі қарындасына, әпкесіне, өзінің әйелін қызғанып, өзінің төңірегіндегі қыз балалардың қадір-қасиетін құрметтей алатын болса, Құдай қаласа, біздің қыздарымыз да өзінің қадірін білетін болады. Мына бір сұрақ, кеш шар, қызым отырып қалды дейді. Жұмыс деп жүріп уақыт өтіп жатыр. Тұрмыс туралы айтсам, я самазына ю деп шығады. Осы қызды қалай ойына дәнек салсам болады, қалай оятамын дейді. Енді қыздың я самазына ю дегені оның жүрегіне орын алатын, көңілін толқытатын жігіт кездеспей тұр ғой. Кез келген күйеуге шықпаймын деген қартайған қыз болсын, немесе бала шағасын орнықтырған бір бәйбіше болсын, егер күйеуі қайтыс болған болса, көңілінен шығатын, арқа сүйер азамат табылатын болса, ол сөзді айтпайды. Демек, сіз егер қызыңыз күйеуге шыққысы келмей отырған болса, оның көңілінен шығатын жігітті іздеп табуымыз керек. Бірінші кезекте апай, Алладан көп дұға қып сұраңыз. Екіншіден,
kızınızga söz ötötün tüsündüre alatın adamdarga aytıp onun jürögündegi sol kedergisin ketirüge tırsu kerek. Mümkün kızdın bir ökpesi bar şıgar, erkek ökpesi bar şıgar, bala kezinde bir aşılmay kalgan sırı bar şıgar, nemese bir muñı bar şıgar, nemese töngürögündegi bir kedergiler ayağına tusau bolup turgan şıgar. Al bırak en basit mesele onun jürögün kozgap köngülündegi sezimining otun ürlüytün er azamat közüne tüspey tur goy. En basit sebep sol dep oylayım. Tağı mağan kelgen hattardın barısına karagan kezde ağayın tuskandar bir nerseden baykayıkşı. Kazir koğamda jürögünün derti köp, jürögü dertti adam köp. Jürögü dertti adam köp. Qaşığına kol jetpey kalgan, nemese er türlü erotikalık kinolardı körüp, kündüstünü kozup jürgön, nemese bir oyuna bir aramdık kırıp ketip, sonu jüzege asıra almay armanda jürgön, adam jetkilikti. Koğamda jürögünde derti var adam köp. Men күлдіп адамдамай ашық айтайын. Порно көретін, шегі баған, іші баған, әртүрлі арам ой миына орнығы баған еркек көп. Әйел де жетерлік әртүрлі нәрсе келінген. Сондықтан ағайындар, бой жеткен қызыңыз болса, немесе көзге түсіп кішкене бір 10 жасқа, 14 жасқа, 15 жасқа келген қызыңыз болса, үйіңізде бөтен еркекпен жалғыз қалдырмаңыз. Ол мүмкін жиеніңіз шығар, ол мүмкін нағашыңыз шығар, ол мүмкін құда балаңыз шығар. Қазір қаншалаған қыздардың мен хатын оқып отырмын, үйде студент болып жүрген құда бала мені 6-шы класымда зорлап қойып еді, соны ешкімге айта алмадым. 7-шы класымда жиенім келіп маған жамандық жасап қойған еді, соны әлі күнге дейін айта алмай, мен ер азаматтың бетіне қарағым келмейді. Немесе мен суицидке душар болғым келеді, себебі мен 8-ші класс оқып жүргенде мен нағашым зорлап кетті деген қаншама хаттарды оқып отырмыз. Сондықтан сіздерге ашық мәлім деп айтқым келеді. Егер қызыңыз бақытты болсын десеңіз, ертең жүрегінің ішінде сырын сақтап, оны не әкесіне, оны не шешесіне айта алмай, қызыңыз қиналып жүрмесін демесеңіз, қызыңызды бөтен еркекпен қалдырмаңыз үйдің ішінде. Бөтен еркектердің қасқыр көзімені нәпсілік құрсауына қалдырмаңызшы. Қазақта мақал бар. Таста тамыр жоқ, нәпсіде бауыр жоқ дейді. Нәпсі деген нәрсе ол бауырым ғой, мынау бір жақыным ғой, ертең не болады деген нәрсені ойлатқызбайды. Нәпсі деген сондай нәрсе адамды жамандыққа бұйырат, жамандыққа итермелейді. Сондықтан біз қыздың бақытын ойласақ, қыз баланы қанша туыс, туған, алыс ағайын десек те, үйде бөтен еркекпен жалғыз қалдырмайықшы, өйткені қыз бала деген ол біздің ең құнды қазынамыз. Біз үйде бөтен көзге сейфімізді, ақшамызды, алтынымызды, құнды қағаздарымызды бөтен адамдардың көзінше қалдырмаймыз ғой. Ең құрыса, тіптен біз кейде жақсы көрген түсімізді айтпаймыз ғой біреуге қызғанып. Ал енді біз қызымызды неге соншама ардақтай алмайтын, қызымыздың неге сонша тағдырына аяқ асты қарайтын елге айналып кеттік ағайын туғандар. Міне, осы қызын қызғанбаудың соңы еркектердің өзінің әйелін, қызын көрінгенге қолжаулық қылатын жағдайға дейін алып барады түбі. Біз қазір Европа болғымыз келіп, Америка болғымыз келіп отыр ғой. Міне, сол елдерге барсаңыз, бір еркек үйіндегі қызын, әйелін, қарындасын алып кеп, моншада жалаңаш бөтен еркектерменен шомылып жатыр. Біріншіден бұл жерден не нәрсені білеміз? Кез келген дені сау еркек бөтен әйелдердің ортасында өзінің шахуаты көтерілу керек. Демек, бір моншаға барып, бөтен әйелдердің қасында спокойын жүре береді деген еркек, ол тыңған еркек деген сөз. Еркектігі біткен еркек деген сөз. Ал екіншіден, өзінің ең аяулы болған, өзінің ең дүниеге ұрпақ әкелетін, ең қастерлі болған, қымбатты болған, өзінің жатын бөлмесінде ғана жанының шуағын бір-біріне еркін шаша алатын адамдарды бөтен еркектердің арасына апарып шешіндіру деген оның ұяты да, адамгершілігі де, қызғанышы да тыңған деген сөз. Енді қыз барған жеріне сіңісіп кету үшін не істеу керек дейді. Енді өздеріңіз қазір тарихи оқиғалардан көріп отырсыз. Кейде сіңістірмейтін орталар болады. Енді жақсы жерге барған келін-келін, жаман жерге барған келін-келсап дегендей, сіңістірмейтін де жері бар. Ал енді сәл бір әрекет жасап жіберсең, әлгі қапты қақсаң орталаған сияқты сіңіп кететін де жерлер бар. Сондықтан кейбір сіңбейтін нәрсені ұрсаң, ол сіңіп кетеді. Ал енді сіңедау деп соның бір қасиетін байқап тұрсаң, онда соны сіңістіріп жібергенге жетері жоқ. Өйткені бәрібір
Közümde aşıp körgönüm, ağızımda aşıp öpkönüm degendey, kızdın bargan yerine sınıp baktı boğanına ne jetsin? Herinde, ikinci ret turmuska şıkıp, nemese ömüründe üçüncü ret de küyeunen giyin turmuska şıkıp, baktı boğup ketip atkan kız ballar bar. Biz ol birevge öküm aytıp, birevde kınal aytın, eş jağdayımız jok. Her adamının jağdayı jekeley karalat mesele. Al bırak, jalpılay aytkanda, kız bala bir jerge sınıp ketu üçün, birinci kezekte, biz janaşırlık körsetip, 3-4 dünyaya mən berimiz gerek. Birinci, sol uydun içindegi jağdaylardı törkününe jetkize vermesin. Ütkene, Kazakta söz var. Sen küyeuñdi mağan köp jamanday berme, deydi ұрысып қалған кезде. Sen erten küyeuñmen til tabısıp ketuü mümkün, al men ol renişti jüreğimden şıqara almay qaluı mümkün, deydi. Äkeşelerdiñ sözü var osunday. Sen küyeu balanın köp jamandığın bizge ayta berme, ütkene, sen erten mahabatın kayta tutanıp, jarasıp ketuü mümkün, al bizdiñ abidemiz öşpey qaluı mümkün, deydi. Sonuçtan birinci kezekte kız bala sol uydun äñgimesin bu jaqa jetkizbesin dep aytu kerek. Ekinşiden mümkündiginşe sabır qıp özüne jakpay tursa da, özüne onamay tursa da, jaksı kasiyetimenin eñbek korluğun körsete beru kerek. Ütkene, men bir kelinde anık biletin edim. Sol kelinde bargan jerde mensine koymadı. Sen osunday jerden çıkkansın, sel osunday bir kemşiligin bar degendey. Soğan jaa sabır kıldı, şıdadı, eñbektendi, balasın tuudu. Bırak bir nerseni uşitip tetiñizder, bir nerseni eskeriñizder. Küyeu urup soqqan jok. Enesi zulumdık kılgan jok. Kaynatası korgan bop kelinine ara tüsüp oturatın. Sonduktan üç kondluk bar da mısalga. Kaynatası, enesi, aytayık, küyeu, kide bir kayın siñilderi degende kondluklar boladı endi. Sol kezde eger bir adamdan zulumdık körse, enesi dürüst bolmasa, ana kondluklarga süyene oturup enesine sabır kılığa boladı. Küyeu dürüst bolmasa, enem jaksı koy, atam jaksı koy dep sabır kılığa boladı. Bırak enesi kısım körsetse, küyeu tüsünbese, atası jaksı görmese, onda şında da ol kelin sınıp betet bargan jerin. Sınbeydi kerisinçe sınıp betet. Al endi jañağı men tanıtın bir kelindi atası jaksı görödi. Küyeu men mahabat keremet, bırak enesi mensinbedi. Somen eñ soñında bir neşe bala tuudu, sabır kıldı, miniki ondağan jıldardan keyin bir närsege kayran kalam. Enesi ölüp öşüp, munday kelin jok dep bükül elge maqtap otur. Sonda kelin özünün sabırlığı men eñbegi men jeñdi. Nege? Sebep küyeuinin mahabatına süyenip, kaynatasının kamkorluğuna süyenip oturup, enesin eñbegi men jeñdi, sabırı men jeñdi. Al enesi de pendeşilik kılgan men biraz uaqttan keyin parasatı oyanıp, ol bütün adamın kelini emes, özünün kelini ekenin moyındap, balasın kızganuudu koyup, ar karay adamgerçilikpenen karım-katınas jağday jasap ketti. Jol muratı jetu, kız muratı ketu deydi koy. Jalpı kız bala kança jasında turmus kurganı durus deydi. Bul individualny surak. Her adamga her türlü. Mısalga 17 jasında küyeuge şıkıp da baktı bop, ketip jatkandar bar, 22 jasqa kepti. Bak, endi bizdin psikologtar, zerttevşi kalımdar ärine 21-22 jas degen da aytadı. Zerttep, bulayşı etkanda, älumettik kılımdardı zerttep oturgan kişiler 21-22 jas dep aytadı. Men endi jasqa baylanıp kolgan närse jok. Eger siz sel okuyumun, kasip jasayımın dep jasıñız 25-26-27-ge kep kasa da, äli sizde toluk şans bar. Tağdırınızga jazılgan baktıñız sizdi kütüp tur, küdörüñizdi üzbeñiz, ümit degen närse ol eñ artınan ketetin närse. Bırak nege men ol sözdi aytıp oturmın? Sebebi siz kanday kasipti igerip maytalman maman bolsañız da, kanday biyik derejege kötörilseñiz de, perzent äkelip ömürge, ol perzentiñizdiñ mama dep moyniñizdan kep kuşaktağan bir awız sözüne eş närse jetpeydi. Maman bolgan jaksı ma, mama bolgan jaksı ma degende suraktar bar keyde. Sol kezde aytamız biz. Tağdırıñızdıñ kay esigi aşık tursa, mama boluudıñ esigi aşılmay, maman boluudıñ esigi aşılsa kire beriñiz. Maman boñuz, okuñuz, diplomıñızdı alıñız. Bırak mama boluudı eş uakıt esten çıkarmañız. Al bırak äwelgi ädegende mama boluudıñ esigi aşılıp, äkeşeñiz sonu uyğarıp, jaqındarıñızdıñ bäri koldap tursa, adamı tabılıp tursa, şıga beriñiz. Jol jönökei okup da, käsip de jasap jatkan jeñgelerimiz jeterlik. Bulayşı aytkanda, jastau kezde turmuşka şıkıp ketuudıñ şansı köbirek. Bulayşı aytkanda 30'a takağan kezde. Ütkene 30'a takağan kezde senimdi degen jigittердин köbü zayınt bolup kalады da adam kide kimge tağdırın ısınarın bilmey kıynalıp jatatın jağdaylar boladı. Bırak 60'a kelgen apamızdıñ da şansı bolot.
70'ге келген қарияның да бірлесіп, шайын бірге ішіп, бірімен әңгімелесетін қария табылатын жағдайлар болады. 60'ға келген апамызды да ұзатқан кезіміз болды. 70'ге келген кейуана қарияға да шалтауып берген кезіміз болды. Ол нәрселерге де куә болдық. Сондықтан үміт деген нәрсе ең артынан үзілетін болғандықтан біз ешкімге мынауын қалай деген сөзді айта алмаймыз. Енді біз бүгінгі нәрседен не түсініп жатырмыз, ағайындар? Қыз баласын жылатып, қыз баласын бағалай алмаған қоғам басқа бір деңгейін бағалайды деп айта алмаймын. Өйткені мемлекеттің ең биік құндылығы адам болса, сол адамды туатын, өсіретін, тәрбиелейтін қыз бала. Ол ертеңгі ана, ол мүмкін сенің қызың, ол біреудің жары, ол біреудің анасы болады ертең. Үш құндылықты бойына сіңіріп тұр қыз бала. Ол саған қыз. Басқа бір жігіт үшін жар. Басқа бір ертеңгі перзентің үшін ол ана. Сондықтан осы құндылықтарды бойына сіңіріп тұрған қыз баланы біз қадағалап, қарап, бүкіл тәлімімізді де, тәрбиемізді де, қаржы қаражатымызды да, назарымызды да, уақытымызды да соған салмасақ басқа не нәрсеге саламыз? Қызға салған инвестиция миллиондап қайтады. Қызға салған инвестиция миллиондап қайтады. Ол сапалы ұрпақ болып қайтады. Алла Тағала баршамызға қыздардан көзайымдық көрген, қыздарын құрметтеу арқылы басқа байлықтарын бағалаған елге айналуымызды нәсіп етсін.